Саламатсыздар ма YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен үй жағдайында ирис конфетін дайындайтын боламыз. Бізге көп емес 3 түрлі зат керек. Қаймақ, май, шекер ғана болады. Осыдан тез ғана осындай қалыпқа салып қатыратын боламын. Тіптен қиындығы жоқ. Бірінші қаймағымызды қалыңдау отызға салып алатын боламыз. Үстіне шекер араластырып, жақсылап араластырып аламыз. Осыны бір қалыпта оттың орташа температурасында жайлап қайнататын боламыз. Бір 20-25 минутта дайын болады бұл. Міне жақсылап осылай араластырып аламыз. Сосын отқа қоямыз. Отымызды қойдық. Міндетті түрде қозғалуда болу керек. Түбі қатып тартып қалады. Сол бір қалыпты етіп қозғап отырып жайлап қайнатамыз. 20 минуттан асқасын осындай реңін өзгертіп шығады. Осылай болған кезде үстіне май саламыз. Майымызды сөйтіп жақсылап ертіп араластырып аламыз. Мен 1-2 минутке алып қалдым ғой деймін, кішкене темнылау болып қалды, қаралау болып. Бірақ дәмі керемет болып шықты. 23-25 минутта қайнап тоқтатсаңыз болады. Енді осыны жайлап қалыптарға құйып шығамыз. Ыстық кезінде суытып алып құюға болмайды. Басқаша қылыпта қатырсаңыз болады, өзіңізде барыңызбенен. Менде осы қалып болғандықтан қалыпқа салып қойғым келді. 4-бұрышты ыдыстарға да салып қатыруға да болады. Майдалап бөлшекте егуге болады. Сосын бәрін бір қалыпты етіп осы қалыпқа салып алдым. Міне енді кішкене ұрып, оны орналастырамыз. Розагүлдің сайларына түсіп, бір қалыпты әдемі көрініс болу үшін кішкене қатырып алғаннан кейін, міне осындай дайын ирис конфеті шықты. Біздің ирис конфетіміз дайын болды. Сіздермен бірге болған Лейла. Комментарий жазып, лайк басып, тіркеліп отырыңыздар каналға. Міне осындай созылып ирис конфеті шықты.